Ассалаумағалейкум. Қызғалдақтай қызын өсірген, дүбірлетіп той жасап, қыздың көшін көшірген, қыз беріп өрісі кеңейген, өрелі өсіп өнген халқым. О, ағайын, жат жұрт үшін жаны жаралған, мәпелеп өсірген ата-анасынан нәр алған, әкесіне жұбаныш, анасына көмекші болған. Енді қазір басына бақ қонған бақытты қызымызды қолдайық. Қыздар ғана дәулетің мен әулетіңе сән берген, қыз келгенде төрге шығарып мән берген, ел кебек төлегендер еңлік пен жібектер үшін жан берген. Олай болса, жеңгелер мен бой жеткенді ерекше қарсы алайық. Ал, қайын сіңілім, туған сіңілімді ізімнен ердің. Сен де маған бауырға сүйенердей махаббатыңды бердің. Талай түндер сырымызды бөлістік. Бір анадан туғандай несібемізді тең іштік. Қимастық сезім ұялағаны болмаса, сенің бақытың үшін мынау тұрған бүкіл елің қуануда. Келші алтыным, жұлдызы жарқыраған ақ маңдайыңнан өбейін. Сосын бақыты басынан тасыған, сені көріп сезім ашылған күйеу жігітті көрейін. Иә, абысын, тек біз емес, бүкіл елім елеңдеп тұрған жоқ па? Олай болса, мен барып ертіп келейін. Көп күткізіп, телміретпей ақ қояйық. Пах, шіркін, сұлу жігіт шығара. Көркіне қарап тояйық. Амансың ба, күйеу жігіт? Өзге елдің табалдырығын аттаған, біздің қызғалдағымызға мөлдір сезімін сақтаған күйеу жігітке ағайын құшағымыздың кең екенін сездіріп, қошемет көрсетпейміз бе? Ал күйеу бала, оң қадамыңды бас, қорықпа, қабағыңды аш. Сені болашақ жарың күтіп тұр. Міне, сенің аялайтын арманың, мықты екен өмірлікке талғамың. Осы сенің бағыңдағы гүліңіз, осы болсын көктен төккен күніңіз. Қолыңыздағы гүлді беріп, бақыттымын деп жүріңіз. Еркелетіп ерке сұлу қызға менікісің деп күліңіз. Ал көгершіндерім, қанаттарыңды бірге қағыңдар. Бір-бірлеріңді сыйлап, көңілдеріңді табыңдар. Жібек орамалмен қолдарыңды байлайын. Ажырама яраларың, көп болсын деп балаларың, мен де сендерді